Ұлттық мереке Республика күні қарсаңында президент Қасым-Жомарт Тоқаев бір топ азаматты мемлекеттік наградамен марапаттады. Ақордада өткен салтанатты жиында мемлекет басшысы еліміздің ең басты мерекесі Республика күнінде Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың табанды еңбегін атап өтуге тиіспіз. Тұңғыш президенттің қазіргі қазақ мемлекетін құру ісінде шешуші тарихи рөл атқарғанын міндетті түрде айтуымыз қажет деді. Ұлтты ұйыстырып, ел бірлігін бекем ете түсетін мереке қарсаңында өткен шара турасында толығырақ тілшіміз баяндайды. Бұл Ақорданың орталық салтанатты холы, бұл жерде негізінен шетелден келген мәртебелі меймандарды, президенттерді қабылдау шарасы өтетін. Бұл жолы қайта оралып, ұлттық мәртебе алған 25 қазан Республика күніне орай ұйымдастырылған шара дәл осы орталық салтанатты холда өтейін деп тұр. Ақордаға арнайы келген меймандардың қатарында ақын да, жазушы да, қарапайым жұмысшы мен мемлекеттік қызметкер де бар. Барлығы Республика күнінің қарсаңында еңбектері еленіп, құрметке бөленіп жатқан азаматтар. Президент алдымен марапат иелерін Республика күнімен құттықтап, бұл мерекені азаттықтың алтын қазығы қағылған күн деп атап өтті. Бұл күнді қасиетті тәуелсіздігіміздің бастауы деуге болады. Әрине, бостандықтың байрағын желбірету зор бақыт. Ал оны биік әрі нық ұстап тұру қастерлі парыз. Абыз жазушы Әбіш Кекілбаев, тәуелсіздік ұлттық жауапкершілік деген. Жұртымыз осы сөздің мәнін терең түсіну керек. Қасым-Жомарт Тоқаев тәуелсіздікті тұғырынан түсірмеу үшін алдымен елдің бірлігі керек екенін айтып, ұлт болып ұйысалсақ қана жетістікке жетеміз деді. Шын мәнінде біздің барлық жетістігіміз берекелі бірлік пен ырысты ынтымақтан бастау алады. Бұл ұйысқан ұлт мықты мемлекет болудың басты кепілі. Елде тұрақтылық болмаса, ешқандай даму болмайтынын қазір әлемде болып жатқан оқиғалардан анық аңғаруға болады. Өкінішке қарай, көптеген елдер алауыздық пен түрлі жанжалдың кесірінен тоқырауға ұшырап отыр. Бірлік бар жерде ғана тірлік бар. Бұл ақиқат. Бұған қоса мемлекет басшысы бейбітшілік пен дамудың түп негізі отбасындағы тәрбие мен қоғамдағы бірліктен бастау алатынын атап өтті. Қасым-Жомарт Тоқаев заң мен тәртіп ұдайы үстем тұруы керек деді. Закон для того и нужен. Заң азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын қорғау, қоғамдағы тәртіпті қамтамасыз ету үшін қажет. Әрине, заңның қатаңдығына наразылық білдіріп, қалбырау салып жатыр деп ойлайтын адамдар әрқашан табылады. Бірақ жазадан жалтарып жүгенсіз кеткендер шын мәнінде халық пен ел мүддесіне қарсы адамдар. Жиында мемлекет басшысы ел ғылымы мен білімін дамытуға үлес қосқан азаматтарды Қазақстанның еңбегер атағымен, әдебиет пен мәдениет, өнер саласының майталмандарын Қазақстанның халық жазушысы және халық әртісі атақтарымен марапаттады. Бұған қоса президент Абай атындағы әдебиет пен өнер саласындағы мемлекеттік сыйлықты да табыстады. Ақын Светқали Нұржан «Көкірегім көне кітап» атты жыр жинағы үшін ұлы ақынның атындағы сыйлықты иеленді. Республика күні алғашқы тәуелсіздігіміздің есігін қақпасын ашқан күніміз ғой шын мәнінде. Бұдан асқан мереке, бұдан асқан қасиетті күн болмау керек. Сондай күні марқайып жатқанымызға да шүкір етіп тұрмын. Әрбір осы топырақты басып жүрген адамның Қазақстаннан басқа қайғысы, қайғысы Қазақстаннан басқа үміті, Қазақстаннан басқа арманы болмау керек. Есірткісіз болашақ қорының жетекшісі Жандос Ақтаев та мереке қарсаңында шапағат медалімен марапатталды. Жандос өзі қатарлы еріктілермен бірге есірткі саудасының жолын кесіп, ғасыр дертіне айналған нашақорлықтың алдын алуға атсалысып жүр. Бүгінде есірткісіз болашақ қорының қатарында 2000-нан астам ерікті бар көрінеді. Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымының статистикасына сүйенсек, 8-ші орында орналасқан нашақорлық бойынша. Әлемде 190-нан астам мемлекет бар, біз 8-ші орындамыз. Халқымыз тек 20 миллион ғана. Енді 10-15 жылда ұлттық қауіпсіздікке не болатыны, ұлттық жалпы денсаулыққа не болатыны біз көріп отырмыз ғой, не болып жатқаны. Сондықтан оның алдын алуы, оны болдырмау біздің басты мақсатымыз. Мемлекет басшысының қолынан құрмет орденін алған ұстаздардың бірі Елорда іргесіндегі Қосшы қаласында орналасқан мектеп-гимназияның директоры Дидар Асқарова. Мереке қарсаңындағы президенттің марапаты ұстаздар қауымына көрсетілген үлкен құрмет дейді ол. Мемлекет басшысы әрбір сөзінде мемлекеттегі мұғалімдерге деген, ұстаздарға деген сый құрметті айрықша бағалайтынын, мұғалімдердің статусының өте жоғары екенін тағы да бізді құттықтап айтып өтті. Міне соның дәлелі шығар, осындай
марапатқа ие болып жатырмыз. Барлық мемлекетіміздің азаматтарын республика күнімен құттықтаймын. Биылдан бастап құрметті атақтар қатарына Қазақстанның еңбек сіңірген дәрігер атағы қосылды. Ұлттық ғылыми медициналық орталықтың бас директоры Абай Байгенжин, ұлттық ғылыми онкологиялық орталықтың басшысы Вадим Кемайкин, Қарағанды облыстық клиникалық аурухананың дәрігері Борис Цхай жаңа құрметті атақтың алғашқы иегерлері атанды. Досжан Сықақ, Азамат Саметов, Президент Телерадио кешенінің көмегімен хабар.